Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында Қазақстанның батыс аймағы орасан зардап шекті. Неміс фашисті авиациясы Нарын өлкесін жиі бомбалады. Себебі бұл аумақ Сталинград майданының ең жақын тылына айналған еді. Соғыс жылдарының куәсі болған кейбір тарихи орындар әлі күнге сақтаулы. Мәселен, Бөкей Ордасы ауданында ескі суайдағыш мұнара қазы қалпында тұр. Жеңістің 75 жылдығы қарсаңында ескерткіш қайта жаңғыртылуда. Көне нысанды күтіп аптауға жергілікті еріктілер де үлес қосып келеді. Жастар мұнараның төңірегін тазарту жұмыстарын жүргізді. Сайқын ауылындағы бұл нысан ғасыр куәсі. Су айдағыш мұнара 1907 жылы салынған. Инженерлік желі арқылы елді мекен үстімен өтетін паровоздар сумен қамтамасыз етіліп отырған. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында Нарын өлкесіндегі темір жолдар маңызды нысан саналды. Әсіресе Сталинград шайқасы кезінде. Неміс фашист авиациясы Бөкей Ордасы ауданын жиі бомбылады. Су айдағыш мұнараны қорғау үшін ғимарат басына пулемет қойылып, жаудың әбе шабуылына тойтарыс беріліп отырған. Тарихи нысанда оқтардың ізі әлі күнге қаз қалпында сақталған. 1918-20 жылдары өткен азамат соғысында да осы су құбырын үшін үлкен қанды талас болған. Ұлы Отан соғысының Сталинград шайқасы жылдарында неміс фашист авиациясы Сайқын ауылын осы темір жолды және сонымен қатар осы су құбырын жиі бомбылап тұрған. Тарихи мұнара көне көз қария секілді, өткен ғасырдың сұрапыл кезеңін үнсіз баяндап тұрғандай. Көне ғимаратты күтіп ұстау бүгінгі ұрпақ міндеті. Жергілікті еріктілер ортақ іске жұмылып, мұнараны және төңіректі тазартып шықты. Волонтерлар жылында біздер бүгін Сайқын ауылының волонтерлары осы өзіміздің туған ауылымызда орналасқан су айдаушы, яғни Ұлы Отан соғысы жылдарынан қалған су айдаушы мұнараны айналасын тазалау, яғни сенбілік жасау жұмыстарымен келдік. Бұл мұнара енді соғыс көзінен қалған бірден бір ескерткіш болып саналады. Сол уақыттан сол себепті бұл мұнараны кейінгі ұрпаққа жеткізу бүгінгі жастардың парызы деп есептейміз. Айта кетейік, жеңістің 75 жылдығына орай тарихи нысанда жаңғырту жұмыстары басталды. Еркебұлан Смадияров, Вернар Шакенов, Алтынбек Қабделов, Ажай Ғанасы.